Үйден шыққан қой өтітінді көрген көршілер қарияны тілсіз жаудан құтқарып қалған. Оқиға 17-ші ақпан күні тіркелді. Баласына 9 мекен жайындағы үйде кір жуатын машинкенің дұрыс жұмыс жасамауынан от танып, соңы қызыл жалынға ұласқан. Кухонным помещением. Төрт бөлмелі үйде еден өртенген, іздеу кезінде зардап шегушіні таптық. Ол ес-түссіз жатыр. 1937 жылы туылған азаматша екен. Жедел жәрдем көлігімен оны қалалық ауруханаға жеткізді. Орташа улану деңгейіндегі зардап шегу диагнозы қойылды. Өрт 2:50-де тіркеліп, 3:12-де ауыздықталды. Қазіргі кезде өрттің шығу себептері мен кінәлі тұлғалар анықталу үстінде. Жалғыз басты зейнеткерді ауруханадан алып шыққанда баратын үйі тұруға жарамсыз, ал оны жөндеуге қаражаты жоқ, деді немересі Анна Хусаинова. Себебі барлық электр желілері жанып, пластик су құбырлары еріп ағып кеткен. Бабушка уже это спала. Әжем түнде ұйықтап жатқан. Ол өзінің машинкесі өртенгенін біліп, өшірмек болады. Кейін қою түтінге тұншығып қалады да есінен танып құлайды. Бір адамдардың терезесін сындырып кіргенін білген екен, бірақ олар бірден әжемді таппапты. Әйтеуір біраз уақыт өткен соң оны ер адам сыртқа шығарған, кейін ауруханаға барған. Немересі қазір көмек сұрап, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне жүгініп отыр. Мемлекеттік мекеме болу үшін қажетті құжаттарды рәсімдеу керегін айтып, көмек көрсетуге уәде еткен. Бабушке случилось несчастье, у нее сгорел дом. Әжемнің басында осындай қиын жағдай тіркеліп отыр. Ол қазіргі кезде ауруханада. Ауруханадан шығарғанда оны қайда апаратынымды тіптен білмеймін. Мен тұрмыстамын, күйеуіммен және оның отбасымен тұрамын. Екі бөлмелі үйіміз бар. Ал оған күтім керек және жақсы қадағалау қажет болады. Жалғыз өзімнің күшім жетпейді. Қаламыздағы қариялар мен мүмкіндігі шектеулі жандар үйінде қазір орын жоқ. Осыған байланысты зейнеткерді облыстың аудандарындағы осы типтес мекемелердің біріне орналастыруы бек мүмкін. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы.